Аспаптар үні асқақтаған күн атты вокалды аспапты ансамбльдердің облыстық байқауы өтті. Бұған кәсіби және әуесқой өнерпаздардан құралған 4 аудандық, 4 қалалық ансамбль қатысты. Байқаудың басты мақсаты ансамбльдердің репертуарын дамыту, өзара шығармашылық байланыс орнатуына ықпал жасау және жан-жақты қолдау көрсету. Байқауға Индер, Құрманғазы, Мақат және Қызылқоға ауданынан және Атырау қаласынан барлығы 8 ансамбль қатысты. Бұл шара өнерпаздарды халыққа жаңа қырынан танытуды көздейді. Шара ұйымдастырушылары табиғи дауыста орындалатын әуендерді, 60-80 жылдардағы ретро әндерді технологияның өңдеуінсіз таза қалпында жеткізуді маңыздылығын насихаттау мақсатында ұйымдастырылған. Қазіргі таңда бұл биялардың құрамында мәдениет саласына қызмет етпейтін жандар бар. Олар бірақ сол уақыттарын тауып, осы кешкі уақыттарда келіп дайындық жасап, музыкаға деген үлкен белсенділіктерін танытып, әлі де үлкен елге деген құрметтерін осыдан білуге бар бұл үлкен азаматтардың. Ертеңгі ұрпақ бұл кісілердің қазіргі таңда ойнап жатқан аспапта ойнап жатқан түрлі дауысты ән салып жатқандарын көріп, ертеңгі ұрпаққа осы жалғастырып жететін ниетіміз, үлкен ойымыз, ой салғымыз келеді. Қатысушыларға байқаудың шарты бойынша 20 минут уақыт берілді. Сол уақыт ішінде қазақтың халғаны, 60-80 жылдардағы еркін тақырыптағы ретро ән, инструменталдық шығарма, әлемдік хит әндер мен заманауи әндер орындалды. Вокалды аспапты ансамбльдер 4, ал халықтық атағы бар вокалды ансамбльдер 6 шығармадан орындады. Бүгінгі байқауға біздер жыл сайын қатысамыз жалпы. Осыны ұйымдастырып жатқан облыстық халық шығармашылық орталығына үлкен алғысымызды білдіреміз. Біз өзіміз Құрманғазы ауданынан келіп тұрмыз. Өзіміздің арамыздағы мамандар 6 адам, соның 3-і енді кәсіби болса, қалғанымыз әуесқой. Биылдан бастап халықтық атақ алып отырмыз. Алла бұйырса, 3 жылдан кейін халықтық атағымызды қорғаймыз. Бүгін сол халықтық атақ алғаннан кейін бірінші байқауымыз қатысып тұрған кішкене қобалжуда болды. Жақсы өнер көрсеттік деп ойлаймын жалпы. Қалған қатысушыларға сәттілік тілейміз. Бүгінгі өтіп жатқан шара өте үлкен мағынасы бар, мәні бар. Жанды дауыста концерт беру, ойнау өте жақсы. Сондай өрті жалғаса бергенін қалаймыз. Біздің Индер ауданынан келіп тұрмыз. 70-ші жылдары құралған Ақжайық ансамблі. Содан бері әртүрлі составтар ойнады. Шара соңында әр номинация бойынша қатысушылар алғыс хаттармен, жүлделі орындармен марапатталды. Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.